Ел көлемі жөнінен әлемде 9-шы, тамада 2-ші орынды еленетін Қазақстан территориясының 44% шөлейтте жатыр. Ал орманды алқабымыздың көлемі небәрі 4,5%. Останақ айналасын тау қоршаған Қазақ даласында ит тұмсығы өтпес орман тоғайдың тапшылығы байқалса керек. Бұрынғының атаңнан мал қалғанша тал қалсын дегенді өсиеттеп кеткені де содан болар бәлкім. Көз қорқақ қол батыр, талаптансаң тал терек отырғызбақ түгіл тұтастай орман жасауға болады. Сенбесеңіз тарих тақтарыңыз. Жер бетінде қолдан орман еккен алғашқы адам Қазақ екен. Қазақ болғанда да мұндағы дейін әдебиетте әділ бағасын алмай келген Жәңгір хан. Тарихи деректерге сенсек, 1832 жылы Жәңгірдің ұсынысы бойынша Ресейдің Саратов қаласынан емен қарағай және қайын көшеттері жеткізіліп, Бөкей ордасына отырғызылыпты. Нарын құмындағы Әймекен ойпатындағы осы орман әлі күнге келген кеткен адамды тамсандыратын тарихи мекен әрі табиғи бақ. 19-шы ғасырда Жәңгір бастаған істі бүгінгі дәуірде жалғастырғанда өзге емес өзіміз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша 1997 жылы, яғни Астанаға көшіп келген сәттен бері елорданы айналдыра ағаш егіп жатырмыз. Көргенде боларсыз, көрмесеңіз дәм тартып Астанаға келгенде көрерсіз. Жасампаз шаһар қазірде жасыл белдеуге оранып та қалды. 14 жыл бұрын отырғызылған көшеттер зәулім бәйтерекке айналды. Астананың ауа райында да өзгеріс байқалады. Азынаған жел сабасына түсіп, саршұнақ аяздың беті қайтты. Соңғы 2 жылда бұрынғыдай кісіні ұшыратын дауыл тұрмапты. Жалпы қысы қытымыр, климаты құбылмалы. Мұндай өлкеде қолдан орман жасаған мемлекетті тарихты қаншақтарсың да таппайсың. Сондықтан елорданың құрылысына күмәнданғаны секілді көп адамдар Есілдің атырабындағы жасанды орманға да әуелгіде жатыр қайғарады. Бірақ күдікті үміт жеңді. Астананың құрылысымен бірге жасыл алқапта жайнап келеді. Болашақта Бурабайға дейінгі аймақты қамтитын ғасыр жобасы елбасының тікелей бақылауында. Жыл сайын президент жазға салым арнайы барып ағаштардың жай-күйімен танысатын әдеті. Осы игі дәстүрден сырт үйген белгілі драматург Еркін Жуасбек «Терең тамырлар» атты аллегориялық драма жазып сахналаған болатын. Биылда Нұрсұлтан Назарбаев қаладағы мәдени әлеуметтік нысандарды аралап, жаңа зауыттың жұмысын көрген соң жасыл белдеуге ат басын бұрды. Президентпен бірге орманға барып, бірнеше орталықтың құрылысымен танысып келген тілшіміз Жайнагүл Төлемістің репортажы. Астананың өңменінен өтер өткір желінің соңғы 2 жылда екпіні қайтты. Арқаға қысқа қарына мінгенде айналшықтап соғатын дүлей дауылда тартыншақтап сырт айналатын болды. Желді жүгендей бастаған шаһарды жағалай жатқан жасыл белдеу. Табиғаттың сырын ұққан жаннан сыйын аямайтын дархандығы бар. Бұл ермен мынаны қайнатсаң удай ашты болады. Осыны дезинфекция етеді. Бас шаһарды желдің өтінен қорғау үшін алғашқы көшеттер бұдан 14 жыл бұрын отырғызылды. Бүгінде тоғайдың аумағы ат шаптырым 16 мың гектар. 10 миллиондай тал терегі, 2 миллион шыбық жай қалып тұр. Бұл көкке қарай ұмтылған қайын, қарағай, шырша, емен. Биыл тағы 430 мыңдай 2 жылдық көшет отырғызылды. Жас шыбықтар жалаң тамырымен емес топырағымен қоса көмілді. Орманшылардың ондағы ойы көшеттердің бірін қуратпау. Өйтпесе бұдан бірнеше жыл бұрынғы ағаштардың кейбірінің жапырағы сәл сарғайып тұр. Есейе келе тамырлары тереңдейді, бойы биіктейді. Сөйтіп шаһардың іргесі нулы орманға ұласады. Астананың төңірегінде орман өсіру, Астананың ішін жасыл қылу. Ақмоланы кім айтып еді жасыл қала деп, қазір Астанамыз жап жасыл қала. Жылдан жылға көркейіп келе жатыр. Мынау Астана күнінің қарсаңында әр жылы мен еккен ормандарды аралап көретін әдетім бар, сонымен келіп отырмыз. Мінекей бүгін Астананың төңірегінде 60 мың гектар жерде орман өсіп тұр. Ең бірінші ормандар мынау, кейінгі ормандарының өзінің қазір бойы 7-8 метр болып қалды. Енді бірнеше жылдан кейін бұл төңіректе үлкен орман шулап тұрады. Ішінде неше түрлі аңдар болады, құстар болады. Қалың қамыста қырғауыл ұя салатын кез алыс емес. Орманды күтетін шаруашылық бұл маңға өткен жылы 300-дей қырғауыл жіберді. Құсты Жетісу мен Сыр бойынан әкеп жерсіндірген. Биыл тағы 1000 құс жеткізіледі. Әзірге қанаты қатсын деп Астана орманы серіктестігі балапандарды баптап, темір қанат болғанын күтіп отыр. Орманда бұл санитар құстың жеміне жарар жиде ағашы да жиі отырғызылыпты. Шаруашылықта 700-дей қырғауыл, 400-дей балапан бар. Мына секілді 100 шақты шақалақтың 3 айдан кейін 70-і ғана тірі қалады. Ал ересек қырғауылдар ормандағы өмірге анағұрлым бейім.
Бас шаһарда Астананың туған күніне орай талай нысан тапсырылуы тиіс. Құрылыстың қарқынын осы аптада мемлекет басшысы өзі барып көрді. Қазан айында қолданысқа берілетін нысанның бірі көпсалалы балалар ауруханасы. 350 науқас жатып емделетін мекеме мамандары бір күнде тағы 250 адамға кеңес беріп, ем-дом жасайды. Бүлдіршіндердің анасымен бірге болуына мүмкіндігі бар. Білмеген науқастар жеке дара, әрекеткенде екіден орналасады. Заманауи кешенде күйіктен бастап, бет пен жақтың хирургиясы, жүйке ауруларын сауықтыру секілді күрделі операцияларда жасалады. Дәрігерлер Израиль, Австрия, Оңтүстік Корея елінен тағылымдамадан өтіп келіпті. Бұл ауруханалардың енді бір кереметтігі техникалық қолдау қызметтері, жылу, су беру, ауаландыру, соның бәрі автоматтандырылған. Енді Қазақстанда құрастырылған тікұшақпен ұшатын боламыз. Елорда маңында ES-145 тікұшақтарын құрастыратын жаңа өндіріс ашылды. Екі жыл бұрын Қазақстан инжиниринг пен француздың Еврокоптер кәсіпорны бірлесіп, Еврокоптер Қазақстан инжиниринг серіктестігін құрған еді. Әзірге ТМД көлемінде ES-145-ті шығаратын жалғыз зауыт бізде. Қазақстан таяу елдерге осы тікұшақтарды сату құқығына ие. Еврокоптер компаниясымен ынтымақтастықтың ерекше шарты зияткерлік меншікті пайдалану құқы отандық кәсіпорындарға тиесілі. Инвестор ұшақ өтімді тауарға айналады дейді. Өйткені бұл көліктер епті, жанармайды аз шығындайды, ауыр жүкті жеңіл көтеріп әкетеді, қауіпсіздігі тағы бар. Бірлескен кәсіпорын жылына 10 шақты шағын әуе көлігін құрастырмақ. Бұл Қазақстанда бұрын соңды болмаған өндіріс болып танылады. Тікұшақты қазір жасаймыз, тікұшақтан кейін үлкен ұшақтар жасайтын, үлкен самолеттер құрылыс жасайтын зауыт жерде болады. Қазақстанда тұңғыш рет ұшақтың құрылысын жасап жатырмыз. Үлкен самолеттерді де өзіміз шығаратын боламыз. Сырт пішіні өзгешелеу көрінетін мына ғимараттың ішіндегі сырды сыртақ жайып салады. Ұлт аспаптарының үні қобыз сарайын түгелдей кернейді. Ұлттық нақышта безендіріліп жатқан мәдени ошақта 340 орындық көрермен зал бар. Ондағы акустиканы жапондар жобалаған. Жобаның бірегейлігі сол, дауыс пен аспаптың үні залдың кез келген бөлігінен микрофонның көмегінсіз анық естіледі. Концерт осында болу керек қой, қонақтарға да бәрі де болады. Қазақтың фольклоры мен халық музыкасы, халық аспаптары ойнайтын концертіне зал болса, елдің барлығы белгілі. Ұлттық өнерден әлемдік классикаға, бас қаладағы классикалық ән өнерінің қара шаңырағына айналатын келесі нысан опера және балет театры. Бұйырса, бұл зәулім құрылыс қыста тапсырылады. Алып театр ежелгі Илендір мақамымен барокко стилін ұштастыра безендірілді. Театрдың мақтанышы итальяндық үлгімен безендірілген 1250 орындық таға тәріздес көрермен залы. Мұнда дыбыстың мінсіз естілуі үшін неміс мамандары тер төгіпті. Соңғы екі нысан өнерпаздарға деген мемлекет пен жекенің қамқорлығы. Ал өнер ұжымдарының алғыс айтар күні әлі алда. Астана бар аймаққа сауын айтып, дүбірлі тойға дайындалып жатыр. Бас қалаға елдің түкпір-түкпірінен өнер ұжымдары жиналды. Мемлекет басшысы қызу дайындыққа кірісіп кеткен осы өнерлердің ортасында болып, Астана айналасындағы 1000 жылдық атты көшпенділер өркениет фестивалінің экспозициясымен де танысты. Жәнегүл Төлеміс, Алмат Әбдірман, Гүлшан Марқабай, Жаңабай Ахметов, президент Теле радио кешенінің көмегімен Апта кезеді.